Бәрін сәлем, елде ашаршылық пен саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күнін талқылап жатыр. Президент Тоқаев та, шенді шенеуіктер де тіпті, қоғам белсенділері де совет билігі кезіндегі зұлмат жайлы жаза бастады. Міне Мұхтар Тайжан, Біріккен ұлттар ұйымы ашаршылықты қазаққа қарсы жасалған геноцид деп резолюция қабылдамайынша, ашаршылық пен репрессия құрбандарын ұлықтай алдық дей алмаймыз деген екен. Қанат Тасбеков, тарихты артқа қайтара алмасақ та бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Егер ашаршылық болмағанда, қазақтардың саны қазір 70 миллионға жетер еді деп жазыпты. Алмас Тоқабаев, бүгін ашаршылық пен репрессия құрбандарын еске алу күні, ал ертең балаларды қорғау күні. Екі күннің қатар келуі өткен нәубетті ұмытпай, болашаққа сенім беретін етіп ойластырылған сияқты дейді. Руслан Түсіпбеков, совет билігі ашаршылық пен репрессия арқылы қазақ ұлтының генетикалық кодын адам танымастай етіп өзгертіп жіберді деп айтыпты. Даник Молдабеков, саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске аларда біздің елде әлі күнге дейін саяси көзқарас үшін қудалау доғармаған, ұмытпаған жөн деп отыр. Міне Гүлжан Ерғалиева да репрессия құрбандарын еске алудың ең жақсы жолы қазір ешкімді де саяси көзқарас үшін қудаламау депті. Сонымен менде әзірге осы. Азаттық парақтарына лайк басып, пікір жазып тұрсаңыздар тек қуанып қаламыз. Келесі кездескенше.